Биыл Ақтөбеде 350-ге жуық адамға кәсіп бастау үшін қайтарымсыз грант беру көзделіп отыр. Бизнес жоспарларын жасаған үміткерлер қазір өтініш беріп жатыр. Алайда бұл жолы қатысушыларға қойылатын талап та жылдағыдан өзгеше болмақ. Ең бастысы бөлінген қаржының тиімді жұмсалып, істің өрлеуі бақылауға алынады. Сондықтан ұйымдастырушылар еңбекқорлығымен ерекшеленетін үміткерлердің жеңіске жететінін айтып отыр. Я сейчас делаю на заказ на 40 человек хлебные изделия, булочки, косички. Дидар Боранбаеваның жеке іс бастап кәсіпкер атанғанына жарты жылдан асты. Оннан түрлі тағам пісіруді ұнататын ол, бұл кәсіпті бизнеске айналдыру үшін гранттар байқауына жоба жолдап, жеңіп шыққан. Нәтижесінде берілген қайтарымсыз қаржыға қажетті жабдықтар алып, жұмысын қыздыра түсті. Үш бала өсіріп отырған отбасы атаулы көмекке мұқтаж болатын. Қазір жағдайлары түзеле бастаған. Керісінше өнімге тапсырыс мол болғандықтан кәсіпті кеңейтіп, жұмысшылар алу керек болып тұр. Мен бір үлкен зал ашқым келеді. Сол залдың ішінде адамдар заказ беріп күтіп отырмай, дәл сол жерден алып кете алатындай мүмкіндігі бар жер іздеймін. Сол жерде нан түрлері болса, бізде идея өте көп. Сосын салат түрлері. Егер адамға аяқ астынан қонақ келіп қалады, адам сол жерден бәрін алып кете алатындай жағдай жасағымыз келеді. Дидар секілді былтырдың өзінде грант алып, мемлекеттік қолдаудың арқасында кәсіп бастағандар қазір көпке үлгі көрсетіп отыр. Олардың арасында көпбалалы аналар мен мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Ал биыл гранттар байқауында жеңген үміткерлерге 1 миллион теңгеден астам қаржы беру көзделген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе жоғары. Былтыр дейтін кондитерлік өнім мен тігін шеберханасы көп болғандықтан биылға комиссия мүшесінің біршама өзінің ойларын барлығын түйіндеп келгенде биыл қоғамға пайдасы бар грант. Қазірдің өзінде 7 адам қайтарымсыз қаржыға қол жеткізіп бизнес бастаған. Жеңімпаздардың келесі легі алдағы айларда белгілі болмақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.